Ал Алматының Наурызбай ауданында кезекте тұрған тағы 218 отбасы көптен күткен пәтерге ие болды. Бұл қуаныш, мүмкіндігі шектеулі жандар, зейнеткерлер, жетім балалар мен толық емес отбасылар және ерекше балаларды тәрбиелеп отырғандарға бұйырды. Жалпы жыл соңына дейін мегаполис халқының әлеуметтік осал топтары үшін 2000 жалдамалы пәтерді пайдалануға беру жоспарланып отыр. Тұрғындардың қуанышын әріптесім Талант Айымбетов жеткізсін. 75 жастағы Майра Әлібаева үйдің кезегіне 12 жыл бұрын тіркелген, 11 бала тәрбиелеп өсірген алтын алқа иесі бұл күнді асыға күткенін айтады. Енді міне инфрақұрылымы мен көлік қатынасы қолайлы дамушы ауданнан жаңа пәтеріне кіріп, шашуын шашып, қуанышын бөлісті. Қуанышым. Осы балашаға мен қуанышым бөлісіп кеп жатыр. Мына балашаға рахмет. Ылғи жақсылық болсын, осындай той көп болсын. Елді тосында үй ала берсін, біз қуана берейік. Қалалық коммуналдық инфрақұрылымды дамыту басқармасы жыл аяғына дейін кезең-кезеңмен пәтер кілті толық табысталатынын айтады. Сөзінше жаңа пәтерлер заманауи тұрғын үй кешенде орналасқан. Үлкен панорамалық терезелер, кең бөлмелер, аулалары абаттандырылып, көгалдар мен түрлі өсімдіктер отырғызылыпты. Қала әкімінің тапсырмасымен биылғы жылы кезекте тұрғандарға жылдың соңына дейін 2000 пәтер жоспарда бар. Бүгінгі күнге сол 2000 пәтердің 600-ға жуығы табысталды. Енді қалғандары осы жылдың соңына дейін табысталатын болады. Нақты бүгін тағы да осы кезекте тұрған халықтың әлеуметтік осал топтарына 218 пәтерді табыстау, кілтін табыстау рәсімі өтіп жатыр. Айта кетейік, Алматы әкімі Ерболат Досаевтың тапсырмасымен 2024 жылы халықтың әлеуметтік осал тобындағы 2000 азамат пәтермен қамтылады. Ал оның 400-і жетім балаларға берілмек. Сондай ақ баспананы басқа адамдарға жалға беруге және қайта жоспарлауға болмайтынын еске саламыз. Ал жаңа пәтерлердің кілтін жақын арада тағы 100-ден тұрғын алмақ. Көп балалы жалғыз басты ана ретінде тұрған уже 13 жылдан асты ғой тұрғанмын. Әртүрлі мынандай программаларға жазылып сұрап көрдік, бірақ енді түбінде жүрегім сезді, бұл беріледі ау деген. Қуаныштымыз, үлкен қуаныш. Пәтер алу, бұндай көп пәтерді беріп жатқан мен жылдар бойы көрген жоқпын. Енді осы құрылысты салған басшыларына көп рахмет. Мердігерлердің айтуы бойынша бұл пәтерлер жазда салқын, қыста жылы болмақ. Ал пәтер иелері бір бөлмеге айына 10 мың, екі бөлмеге айына 15 мың теңге төлемек. Айта кетейік, құрметті көрермен, жыл соңына дейін 2000-ға жуық тұрғын қоныс тойын тойламақ. Талант Айымбетов, Хангелді Ахметханов, Алматы телеарнасы.